Түркістан облысында ең қымбат көмір Шардарада. Облыс орталығынан шалғай орналасқан ауданда қатты отының тоннасы 29-30 мың теңгеге дейін жеткен. Өзекті мәселе қалай шешілмек, өңірдегі әріптесім Айнұр Ақбаева толығырақ айтсын. Шардара ауданында көмірдің тоннасы бірден 4-5 мыңға қымбаттап кетті. Қазір 29-30 мың теңге, ал ауылға жеткізу үшін тағы төлеу керек. Бір отбасына қыста шамамен 4-5 тонна көмір қажет. Қатты отынның қымбаттығын сатушылар да жоққа шығармайды. Погрузчик 15 мың теңге алады. Жақсылап арттыру үшін тағы 10-15 мың бересің. Сонда біздің есебімізбенен мынауымыз 25-26 мыңға келеді біздің көміріміз. Сонда біз қалай сатуымыз керек, қаншамен сатуымыз керек, бізге дымға батқан жоқ. Он тек серіп атқан бір адам жоқ. Өзекті проблеманы жергілікті билік тұрғындарды табиғи газбен қамтамасыз ету арқылы шешпек. Қазір Шардара қаласы мен елді мекендерге кезең-кезеңмен газ берілуде. Ал Көксу ауылы мен Шардараның үш бөлтек ауданы көгілдір отынға қосылған. Тоннасын 25-26-дан алып жүрсек, биылғы жылы 29-30-дан болып кетті тоннасы. Оның үстіне үйден жоқ кезде бала шағаны уайымдап естиіп қалама деп көмір жөнді жанбайды, уайымдап отыратынбыз. Міне енді газ келіп түсімізде көрмеген жағдайды көріп отырмыз. Үйдің бәрі жылы. Аудан бойынша 25 елді мекеннің 9-ына көгілдір отын берілген, қалған 16 елді мекенге келер жылы жеткізіледі. Бүгінгі таңда 9 мөлтек ауданда құрылыс жұмыстары жүргізіліп, нысан 2022 жылы аяқталғанда толықтай газбен қамтамасыз етілетін болады. Сонымен қоса тағы 3 мөлтек ауданымызда жобалық сметалық құжаттамалы әзірленіп, мемлекеттік сатып алу жұмыстары жүргізілуде. Қала мен іргелес жатқан Тұрысбеков ауылдық округі мен Шардара ауылына ауыл ел бесігі жобасы аясында ішкі газ желілері тартылды. Келер жылы 5 мыңға жуық тұрғын табиғи газдың игілігін көрмек. Айнұр Ақбаева, Қуаныш Абуов, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.